Ол қазақ тілін тек жақсы көріп қана қоймай, ғұмырының соңына дейін ана тілімізге ғашық болған ғалым. Есбілгеннен қолын алған қаламын көз жұмғанша жанынан тастамады дейді. Соңғы сәтте де көзін көргендер. Тірі кезінде тіл білімінің ғұламасына айналып, қазақ тілін құлай сүйуіне әкесі Шамғалидың жағып берген шамы себеп дейтін Сарыбаевтың өзі. Ылғи көретінім өнеге, үлгі. Ғылымға сонша берілгендік сонша күндіз-түні қолынан қалама түспей, ізденуде және мынау қазақтың сөзіне, қазақтың тіліне мейлінше құмар ғашық адамдардың бірі. Бұл ғашықтық өзінің ұстазы Мәулен Балақаевтан басталған болады. Ғалымның бойындағы қасиеті оның сан қырлылығы. Телегей теңіз тереңдеген сайын түбі көрінбейтін тілдегі тақырыптарды тарамдап тарқатты. Автордың қазақ тілі грамматикасы, лексикология, лексикография, морфология, диалектология, тіл білімі тарихы мен есімнаманы қамтитын қазақ тіл білімі мәселелері монографиясы бүгінде ана тіліміздің хрестоматиясына айналған. Абайды қайта-қайта оқығаннан даналық ойлар шығады. Мәселен осы күлкіге байланысты Абай айтады. Жігіттер ойын арзан, күлкі қымбат. Сонда ана Абай білген ғой. Ұқыптылық, ыждахаттылықпен жазған жиған дүниелеріне қарап, Шора Сарыбаевты диалектологияның дарабозы, терминологияның тілекшісі, сара сөзің сардары деп атапты әріптестері мен шәкірттері. Шорақ сақалды мағыналы өмір сүрген аяулы жан деп бағалайды барша жан. Ардақты әке, абыз ата атанған Сарыбаевтың тағы бір қыры жанына жуып кеткен жанды күлкіге көметіні. Тілдің мүмкіндігін терең түсінген ғалым әдемі әзілдер арқылы терең ой тастайтын, жұмсақ сөйлеп тек жақсылыққа бастайтын еді деп еске алып жатты қаралы митинге жиналған қалың жұрт. Жүрген жердің бәрін күлкі терапиямен бұл кісі онымен көтер үлкен коллекционерлік жұмыстарды жинақтаған. Сонымен бірге бұл кісінің үлкен бір кереметтігі үлкен демейді, кіші демейді. Бәріне орнымен пайым парасымен сөз тауып, бәрімізді күлкіге, үйткен күлкі өмірдің мүлкі деп. Арған күліп жүріндер, күліп жүрсіңдер, әрқашанда жұмыстарыңды оң болады, істеріңді алға басады деп ылғиды айтып отырушы еді. Классик ғалымның еңбектері араб, қырғыз, түрік, әзербайжан сынды көптеген тілдерге аударылып, күллі түркі тілдерінің дамуына тың серпін берді. Лингвистің өзі де башқұрт, татар, өзбек сынды бірнеше тілдерде еркін сөйлейтін Шора Шамғалиұлы авторлықтан бөлек тәуелсіздік жылдары жарық көрген тон-тон кітаптарға жетекшілік жасады. АҠШ, Герман, Түркия сынды алыс жақын шетелдердегі халықаралық конгресс, конференцияларда ана тіліміздің абыройын асырды. Дәрігер алдына барғанда жаны жек көретін Шора ақсақал шөп дәрілерді жинап, халық емшілігінің де қасиеттерін көп зерттепті. Қисайғанша қолынан қаламын тастамаған қарияның бұл тек отбасылық тарихынан бөлік ғылымдағы ғұмырының қысқаша бір парасы ғана.